Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписаться деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та біреу соншалықты қатты ашуымызға тиетін соншалық қара тізімге салғымыз келеді. Ол екі жолмен салынады. Бірінші жолы өте оңай. Сөйлесіп ашуланып деп жатқанда үш нүктеге басамыз. Одан кейін еще деген бар. Заблокировать деген бар. Заблокировать етеміз. Тек қана заблокировать спам дегенді мен оны түсінбедім, бірақ заблокировать ете аласыз. Мен баспай ақ қояйын, себебі Кирилл деген бауырымды мен блокқа салуға дәтім бармай. Және настройкаға кіреміз. Екінші түрі заблокированың ішінде сізде бір адам, екі-үш адам болады. Бір соған дейін заблокированың тізім, оны алып тастауға болады. Бір уақыттары сіз оны блоктан алу үшін. Біліп жүремінге жаз лайк, лайк басайық. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін. Немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.